Армысыздар, Ирбис телекомпаниясының эфирінде айтарым бар бағдарламасы студияда Альфия Омарова. Бүгін 5-ші қазан ұстаздар мерекесі. Ұстаз ұлық емес, ұлы қызмет. Осы орайда да студиямызға бүгінгі қонағымыз келіп жайғасты. 35-ші мектептің тарих пәні мұғалімі Қалқа Жүніспаева. Арнамыздан ауыспаңыздар. Егерде қоятын сұрақтарыңыз бар болса, төменде көрсетілген нөмірге хабарласуларыңызға болады. Сондай-ақ бізде WhatsApp желісі жұмыс жасайды. Ол телефонға тек қана хабарламалар қабылданады. Сәлеметсіз бе, студиямызға қош келдіңіз. Ең алдымен мен сізді бүгінгі келіп жеткен кәсіби мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Ирбис телекомпаниясының атынан және де алғашқы сауалымды осы орайда бастайын. Ең алдымен осы білім саласына қанша жыл еңбек етіп келе жатсыз, ең алдымен сол жайлы айта кетсеңіз. Сонымен қатар өзім айтып өттім, тарих пәнінің мұғалімісіз. Неліктен тарих пәні? Сіз кезек өзіңізде. Сәлеметсіздер ме? Рахмет. Мен Павлодар қаласындағы нөмір 35-ші жалпы білім беру мектебінде 2002 жылдан бері жұмыс атқарып жатырмын. Тарих пәнінен сабақ беремін. Қазіргі таңда Бектемирова Гауһар Тасболатованың басшылығымен мектебі жұмыс атқарып жатырмыз. Тарих пәнін таңдаған себебім, енді мектеп жасынан бастап осы пәнді сүйіп оқыдым өзім, өзіме жақын. Қалай айтсам, осы пәнді жақсы көрдім деуге болады. Енді қазіргі таңда сол сүйген мамандығымда жұмыс атқарып жатырмын. Негізі осы ұстаздық қызмет өзінің баланы ғана көп көңіл бөле алмайсың, сонымен қатар осы жас ұрпақты тәрбиелеуде де елеулі еңбектеріңіз өлшеусіз. Осы орайда ұстазы жақсының ұстамы жақсы демекші, мектеп оқушыларыңыз жайлы айтып берсеңіз, бәлкім арасында өзінің дүлдүл додаларда өзіңіздің атыңызды шығарып мақтанышпен оралған шәкірттеріңіз де бар шығар. Тарих пәнінен олимпиадаға қатысып жүрген оқушыларыңыз бар болса, соңғы есіңізде қалған қуанышты сәтпен бөліссеңіз. Жалпы біздің мектебіміз 1994 жылдан бастап таза қазақ мектебі болып жұмыс атқарып жатқан қара шаңырақтардың бірі осы Павлодар қаласындағы мектебімізден жылда ғылыми жобалардан, олимпиадалардан, түрлі-түрлі интеллектуалды сайыстардан орын алған білімі мол, ой өрісі кең оқушыларымыз түлеп шығуда. Енді ондай оқушыларымыз көп, бізді жетістікке жетелеген, біздің атымыз шығарып жүрген жақсы жағынан оқушыларымыз көп. Асқарова Мариям деген оқушым тарих пәнінен олимпиададан орын алған ерекше есімде. Қаббас Айбол, қазір міне 11 сыныпта оқып жүр. Бекенова Аяжан. Ондай оқушылар көп, енді айта берсек. Олар тек қана олимпиада ғана емес, ғылыми жобалар, сосын басқа да дарын орталығы ұйымдастырып жатқан талай додалы сайыстарға қатысып жүлделі орындарға ие болып жүр. Әсіресе өзім жұмысымды атап кететінім, осы мектепке келгеннен бастап, жас мама болған кезімнен бастап мен дебат үйірмесін жүргізіп келе жатырмын. Сол дебат үйірмесінен оқушыларым көп жетістіктерге жетті. Және бұл сабақтастық жүретін мектепте, мысалы жаңағы жоғары сынып оқушылары бітіріп кеткеннен кейін кейінгі буын оқушыларын дебатқа дайындаймын. Қазір кезде бұл дебат сайыстары жүйелі жүргізіліп тұрады. Сондықтан оқушылардың жалпы дамуына, тұлға болып қалыптасуына үлкен әсерін тигізеді бұл дебат. Сол дебатқа қатысқан оқушыларым көпшілігі грант иеленді, қазір жақсы-жақсы мамандықтарды оқып бітіріп қызмет атқарып жүр. Ондай оқушыларымыз көп, жақсы оқушыларымыз. Жалпы ұстаздық қызмет жайлы халық даналығынан бөлек ұлы тұлғаларымызды айтып кеткен нақыл сөздері де бәрімізге мәлім. Осы орайда жалпы қазіргі уақытта ұстаз мәртебесі жайлы айтып өтсеңіз. Енді мемлекетіміз ұстаз мәртебесі туралы заң қабылдады ғой. Жалпы ұстаз ұлы мамандық. Енді мемлекет тарапынан ұстаздарды қолдау жүргізіліп жатыр. Жақсы жұмыс істеуге, білім беруге, оқушыларға, оларды дамытуға көп жағдай жасалған. Тек әрбір ұстаз болған адам өзінің мамандығын сүйіп, шын ниетімен осы мамандықты атқарса, көп жетістіктерге жетуге болады. Балаларға дұрыс бағыт беріп, дұрыс тәрбиелеп, дұрыс өзіне мақсат қойып, дұрыс бағытта жұмыс атқарған жағдайда мұғалімнің еңбегі бағаланып жатыр деп есептеймін. Жалпы баланың тұлға болып,
өмірден өзінің орнын табу үшін үш шақты жұмыс атқарылу керек деп айтып жатады ғой. Ата-анасы да, мектептегі ұстазы да деп жатады. Енді кезекте жалпы айта кетсеңіз, осы өзіңіз айтып өттіңіз, қарашаңырақ деп қазақ тілінде білім беріп келе жатқан. Осы орайда мектеп ұжымына тоқтала кетсеңіз, қанша мұғалім жұмыс жасайды? Олардың арасында біліктілігі жоғары мамандардың саны қанша? Кадр тапшылығы бар ма? Соны да айтып өтсеңіз. Мектебіміз, жаңа айттым, жаңағы мектебімізде қай буынды алсақ та, мысалы, бастауыш сынып мұғалімдерін алсақ та, орта буынға сабақ беретін, жоғары буынға сабақ беретін мұғалімдерін қай қайсысын алсақ та, біліктілігі жоғары мұғалімдер. Себебі осы Павлодар қаласынан біздің мектебімізге балаларын алып келіп, осы мектепте білім алсыншы деп әкеліп жатқан ата-аналар баршылық. Себебі қай пәнді алсақ та, қазақ тілі, орыс тілі, математика, кез келген пәнді алсақ та, сабақ беріп жүрген мұғалімдердің барлығы сапалы білім беруге, нәтижеге бағытталған білім беруге тырысып бағып жатыр. Мектепке келіп жатқан жас буын өкілдері, яғни жас мамандар да өзінің мамандығын жақсы меңгерген мамандар деуге болады. Енді мектепте жұмыс істеймін деп келген әрбір адам ол жайдан жай мектепке келмейді деп ойлаймын мен. Ол баланың жанын түсінетін, психологиясын меңгерген баланың, балалармен жұмыс жасай алатын, балалармен ғана емес, ұжыммен жұмыс істей алатын сондай мамандар болады. Себебі мектептің өмірі білесіздер, қиындығы да бар, қызығы да бар, шыжығы да бар дейді ғой. Осының барлығына шыдап, төзіп, сабақ беріп оқушыларымызды қанаттандырып жатқан ұстаздарымыздың еңбегі зор. Ұжымымыз біздің өте ұйымшыл. Жаңағы қазіргі таңда мектептердің арасында үлкен жетістіктерге жетіп жүрген, қандай додалардан болса, осы болса да рейтингте ондықтан қалмай бестікте жүрген мектептердің біріміз біз. Деп өзім мектебімді мақтан етемін. Жалпы ұстаздар бір біліммен ғана шектеліп қалмайды. Ол кісілер үнемі тұрақты түрде жыл өткен сайын білімдерін шыңдап, кәсіби дәрежелерін одан ары жоғарылатуға тырысады. Жалпы ұстаздар қауымы. Осы орайда жалпы айтып кетсеңіз, қазіргі таңда ұстаздар үшін мемлекет қандай жағдай жасауда? Ұстаздар үшін қазіргі таңда осы заманауи оқыту курстары ұйымдастырылып жатыр. Мұғалімдердің бәрі біліктілік арттыру курстарынан үнемі жүйелі өтіп отырады. Яғни заман ағымынан қалыспай, жаңағы 21-ші ғасырдың оқушыларына сай келетін ұстаздар болу үшін мемлекет тарапынан көптеген жаңағы курстар ұйымдастырылды қазіргі таңда. Сол жаңағы мұғалімнің еңбегін бағалап, білімін бағалап, мұғалімдерге сыйақы тағайындап, жаңағы сайыстарға қатысқан кезде жүлделі орындар алып жатса, марапаттаулар енгізіліп, көптеген мемлекет тарапынан қолдаулар көрсетіліп жатыр мұғалімдерге. Және қалай, жаңа өрлеу біліктілік курстарында, мұғалімдердің білімін арттыру курстарында, одан кейін шеберлік орталықтарында мұғалімдер заманға сай білім алып жатыр. Яғни үздіксіз білім алуда. Және сол алған білімдерін мектепте сабақ беру барысында жалпы өзінің жұмысында қолданып жатыр. Өзіңіз айтып өттіңіз, 2002 жылдан бастап еңбек етіп келе жатырмын деп. 20 жылдан астам уақыт бойы осы саладасыз. Енді кезекте өз жұмыс тәжірибеңізбен бөлісе кетсеңіз, шәкірт тәрбиелеу жалпы қаншалықты қиын? Қазіргі жас ұрпақ қандай? Осы сауалға жауап берсеңіз. Енді өзімнің жұмысымның барысында тек қана тарих пәнінен сабақ беріп қана қойып жүрген жоқпын. Сонымен бірге сыныппен жұмыс жасаймын. Осы биылғы жылы 5-ші А сыныбының жетекшісі болып тағайындалдым. Енді осы мектепте жұмыс істегелі бұл менің 5-ші сыныбым екен. Сондықтан осы оқушы ол сондай кіршіксіз сенен барлық жақсыны да жаманды да бойына сіңіріп алуға дайын тұратын сондай бір ерекше әлем деуге болады. Сондықтан оқушыға қандай бағыт бересің,
өзіңді қандай дәрежеде көрсете аласың, біліміңді қалай тіл табыса аласың, сол мұғалімнің жұмысы осыған байланысты. Сондықтан біздің жалпы оқушыларымыз, кез келген оқушы ата-анасынан тәрбие алып отырған, қазақи тәрбие алып отырған өнегелі білімді оқушылар, тек оларды дұрыс бағыттап жаңағы қалай айтсақ тілін таба білсең оқушының, өзің жұмысын алға қарай жүре береді. Мұғалімнің жұмысы қиын деп айтады, енді ешқандай мамандық ол оңай емес шығар, әсіресе мұғалімнің жұмысы қиын деп айтады, бірақ сол қиын жұмысты атқара жүре мен өзім оқушылармен жұмыс істегеніме қуанамын. Себебі мен оқушыларды бір нәрсеге үйретіп жатсам, білім беріп жатсам, ерекше қабілеттерін дамытып жатсам, мен олардан да көп нәрсені үйренемін. Әрбір оқушы бізді мұғалімді бір нәрсеге үйретеді деуге болады. Оқушылар білімге құштар, сондай кез келген оқушыны тәрбиелеуге бағыттауға болады. Яғни дұрыс бағыттауға бір мүмкін емес оқушы болмайды. Сондықтан уақыт өте келе мен өзім осы мұғалім мамандығын таңдап, сонымен жұмыс жасап жатқаныма өзіме ризамын. Жалпы осы ұстаздық қызметте жүрген жандарды әр адам өзінің екінші анасы санайды. Өйткені сіздердің қастарыңызда ол балалар мектепке кішкентай кездерінен келіп, үлкен азамат болғанын жолға сіздер жетелейсіздер. Алғашқы әліппені де қолдарына ұстататын сіздер. Сіздер әрбір жанның өмірінде ұлағатты орын алатын, өлшеусіз үлес қосатын тұлға болып қалыптасуына жандардың барлығы осы ұстаздар. Осы орайда жалпы айта кетсеңіз, қазіргі жас мамандар, қазіргі жас ұстаздар қауымы қандай? Жас ұстаздар қауымына келетін болсақ, және қазіргі таңда осы кешін сөзімді бөлейін, қазіргі таңда осы мектеп түлектері арасынан көбісі осы ұстаздық қызметті таңдап жатады. Бұған не себеп болуы мүмкін? Енді менің ойымша, осы біраз уақытқа дейін шынымен де ұстаздық мамандығын таңдаған кезде жаңағы абитуриенттер қай мамандыққа грант көбірек бөлінеді, немесе қай оқуға түсу оңайырақ деп сол мұғалім мамандығын таңдап бара салатын сияқты көрінетін маған. Бірақ кейінгі кезде мұғалімдік мамандығына бару үшін жастар ойланатын болды. Кез келген мектеп түлегі осы мамандықты таңдай бермейді. Таңдайтындардың мысалы сыныпта 25 оқушы болса, соның ішінде бір 2-3-ді ғана осы мамандықты таңдап педагогикалық мамандықты меңгеруге барады жоғары оқу орнына, қалғандар басқа мамандықтар таңдап кетеді. Ал енді мектепке қазір келіп жатқан жас мамандар, сол өзінің жолын дұрыс таңдаған мамандар көбінесе енді біздің мектебімізге келіп жатқан, мысалы ағылшын тілі пәні мұғалімдері болсын, қазақ тілі пәні мұғалімдері болсын, жас мамандар келіп жатқан, осы бойларында бір от бар, көздерінде жаңа көздері жанып осы мектепке жұмыс істеуге бір үлкен құлшыныспен келіп отырған жастар көпшілігі. Сол жастардың ішінде жай мектепке келіп уақыт өткізіп босқа жүрген мамандар байқалмайды қазір. Қазіргі таңда жұмыстарын атқарып, сондай тәлімгерлердің соңынан еріп қызығып атқарып жүр жұмыстарын. Көпшілігі сынып жетекшілік алып, балалармен тіл табысып, балалар көбінесе байқағаным осы жастарды, жас мұғалімдер жақсы көреді, солардың соңынан еріп іс шараларға қатысып сыныппен жұмыс атқарып жүрген бұрынғы студенттер ғой, қазіргі жас мамандар бар көп, және мектептерге келіп жатыр жастар жұмыс істеуге. Себебі жаңа айтып тұрмын ғой, мектепте жұмыс істеген кезде мұғалімдерге мемлекет тарапынан болсын, қай жақтан болса да, мына әдістемелік жағынан болсын, қолдау өте жақсы қазір. Тәлімгерлер тағайындалады жас мамандарға, сол тәлімгерлермен олар жұмыс істеп, бір қиын мәселелер туындап жатса, жаңа тәлімгерлер көмектеседі жастарға.
ұжымда көп нәрсе үйретеді, жаңағы біліктілік арттыру курстарына барып білім алып қана қоймайды, мектептің ішінде де түрлі жаңағы коучингтер, семинарлар ұйымдастырылады қазіргі таңда. Бұрын осыдан ертеректе ондай сирек болатын. Соның барлығы осы мектеп жас мамандарды үйрету үшін ұйымдастырылады. Жаңағы іс-шаралардың барлығы ұжымда ұйымдастыратын іс-шараларды айтып отыр. Ал жалпы осы оқу жылы басталмай жатып, сіздерде осы қалалық жиындар, тамыз жиындар өтеді. Осы орайда сол тамыз жиынындағы жұмыстар, тәжірибе алмасу деп жатамыз ғой. Сол қаншалықты жүзеге асырылып жатыр? Иә, тамыз мәжілісінде жаңа барлық республика бойынша мұғалімдер өңір-өңірлерде бас қосып, жаңағы биылғы жылға бекітілген тақырып бойынша талқылайды ғой мәселені. Сол жерде әріптестер өзара тәжірибе алмасып, жаңағы жоғарғы буын өкілдері, ұстаздар, тәжірибелі ұстаздар өздерінің іс тәжірибесімен бөлісіп, жас мамандарға көп нәрсені үйретеді. Жас мамандар да сол тамыз мәжілісіне шығып, өздерінің баяндамаларын оқып, бір жыл болсын, екі жыл болсын, үш жыл болсын жұмыс істеген іс тәжірибелерімен бөлісіп жатыр. Ол тамыз мәжілісінің ұстаздарға берері мол. Ендігі кезекте жалпы 2-10 жылдықтан астам тәжірибеңіз бар. Қазіргі уақытта ұстаздардың бойында болуы қажет қасиеттер мен құндылықтар қандай? Әр адам ұстаз болуға жалпы лайық па? Енді ұстаздың қазіргі таңда 21 ғасырда бойында болу керек қасиет, біріншіден мен ойлаймын, өз ісінің маманы болу керек. Өз пәнін мықты меңгерген, білімді болу керек ұстаз. Өйткені қазіргі таңда оқушылар, олар солар білімді ұстазды, мықты ұстазды бағалай біледі, көре біледі. Сол білімді ұстаз, мықты ұстаз ол оқушылардың алдында беделді болады. Содан кейін екіншіден бала жанын түсінетін, баланың психологиясын меңгерген психолог болу керек. Әрбір маман, әрбір пәннің мұғалімі психолог болу керек деп ойлаймын. Одан кейін енді қазіргі таңда бір сөздер бар ғой, креативті болу керек. Жаңашылдыққа жақын, жаңағы заман талабынан қалмай осы оқушылармен бірге ілесіп жүре алатын сондай заманауи мұғалім болу керек. Осындай заманауи мұғалімдерді оқушылар құрметтейді, сыйлайды. Содан кейін мына оқушының деңгейіне түсіп, оқушымен дос бола білетін, сөйлесе алатын мұғалім болу керек. Тек қана жаңағы бұйрық беріп, бір қатты мұғалім боламын деп жаңа оқушыларды бір қатал талап қоя бермей, олармен бір белгілі бір дәрежеде дос бола білу керек деп ойлаймын. Осы мен. Осы орайда соңғы сауалымызды қоя кетсек. Ұстаздық қызметті таңдағаныңызға еш өкінбейсіз бе? Және тарих пәнінің мұғалімі қызметін таңдағаныңыз үшін? Тарих пәнінің мұғалімін қызметін таңдағаным үшін ешқашан өкінген емеспін. Және ұстаз болғаным үшін де өкінбеймін. Себебі бұл мамандық маған тек қана жаңағы жоғары оқу орнында бірнеше жыл білім алып, одан кейін жалғастырдым білімімді. Сол бірнеше жылдар бойы білім алғанның арқасында ғана келген жоқ. Мен ойлаймын, өзі маған берілген бір Құдайдың берген бір қасиеті деп ойлаймын ұстаздық деген. Өйткені ұстаздықтан басқа жұмысқа мен қызықпаймын. Сол ұстаздық менің миссиям сияқты осы атқаратын осы өмірде. Болашақ ұстаз да, болашақ дәрігер де, жалпы кез келген саланың маманы ең алдымен сіздердің алдарыңыздан өтеді. Сондықтан салиқалы ұрпақ тәрбиелеуде, оны тұлға қылып қалыптастыруда сіздердің атқарған еңбектеріңіз бағаланбайды. Ол өлшеусіз деп білеміз. Алдағы уақытта шәкірттеріңіз үнемі тек сізді қуантып жүрсін, еңбегіңіздің жемісін көріңіз. Үлгілі шәкірттеріңіз көп болсын деп тілейміз. Бүгін студиямызға келіп, сауалдарымызға жауап бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Төл мерекеңіз құтты болсын. Сіздерге де рахмет, қуаныштымын. Сау болыңыз.
Қымбатты телекөрермен, айтар ұсыныстарыңызбен пікірлеріңіз бар болса, редакцияға хабарласуды ұмытпаңыз. Телефон номері 55-76-40. Дәл қазір назарларыңызға жаңалықтарды ұсынамыз. Аман сау болыңыздар!